Қайырлы күн достар, табада пісіруге болатын қытырлақ вафлидің рецептін ұсынатын боламын. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Және де ыдысымызға 4 жұмыртқамызды, қантымызды салып, жай жылдамдықтан жоғары жылдамдыққа дейін миксермен миксерлейтін боламыз. Ағарғанша миксерлейміз. Міне дәл осылай видеодағыдай болып шығуы керек. Енді үстіне ертілген сары майымызды құямыз, және де үстіне сүтімізді құямыз. Қамыр қопсытқыш, тұз саламыз, және де жай жылдамдықпен миксерлейтін боламыз. Оның үстіне ұнымызды саламыз електен өткізіп. Бірінші лопатканың көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Салған ұнымыз түйіршіктеліп қалмас үшін миксердің жай жылдамдығымен жақсылап араластырып аламыз. Біздің қамырымыз қаймақ секілді болады. Алдын ала табамызды 30 секундтай орташа отта қыздырып аламыз. Қатты қыздырмаймыз. Кейін жай отқа қойып 2 минуттай пісіретін боламыз. Бір немесе 2 қасық салып, лопатканың көмегімен жақсылап жұқа етіп жайып шығатын боламыз. 2 минут өткеннен кейін орташа отта қызарғанша пісіретін боламыз. Келесі бетіне аударып, оны да піскенше пісіретін боламыз. Кейін бірден орайтын боламыз. Ыстық күйінде орамасаңыздар, вафлилеріңіз қатып қалатын болады. Дәл осы рецептпен 15 данадай вафли шықты. Барлық вафлилерімізді пісіріп шықтық. Кейін ораған вафлиіміздің екі жағына бір немесе 2 қасық вареная сгущенкамызды салып жағатын боламыз. Және де арахисті үгітіп, екі жағына себеміз. Бұл тек әсемдік үшін міндетті емес. Вафлиіміз міндетті түрде қытырлақ болып піседі. Дәмі деген ерекше, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Егерде сіздерде вафельница жоқ болса, табада пісіруге болатын қытырлақ вафлиді үй жағдайында жасап көріңіздер. Сіздермен болған Оразгүл. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз.